Бүгін адамның айға ұшқанына 45 жыл толды. 1969 жылы шілденің 20-сы ғарыш кемесі Аполлон 11 айға аттанды. Оның бортында аты тарихта қалған Нил Армстронг, Майкл Коллинз бен Эдвин Олдрин. Яғни ақыштың атақты ғарышкерлері болды. Нил Армстронг 25 тамыз күні мен үшін кішкентай ғана адам, бірақ адамзат үшін алып қадам болып табылады деген сөзбен айға аяқ басқан алғашқы адам. Содан бергі уақытта ғылым қаншалықты өркендеді де, адамзат үшін ғарыш әлемі әлде құпия болып отыр.